Шығыс Қазақстан облысындағы Аягөз қаласының маңында ешқандай су бөгеті болмаған. Бұл туралы біздің тілшілерімізге тікұшақпен шолу жасап шыққан Аягөз аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы Жанат Қалиев мәлімдеді. Жұртшылық мұндай алапат тасқын кіші Аягөз өзенінен жоғары орналасқан су бөгеттерінің бірі жарылуынан болды деп жорамалдаған еді. Тіпті әлеуметтік желілерде бұл тақырып жан-жақты талқылауға түсті. Алайда арнайы құрылған комиссия мүшелері сай-саламен аңғарларды тікұшақтан бақылап, басқаша қорытындыға келді. Вертолетпен облет жасалынды. Өзінің бас шағын көріп, қай жерден бастауы мүмкін. Ол жерде ешқандай дамбы жоқ, байқалмады. Ондай әңгіме ел арасынан туған деп есептейміз. Үлкен көлем жиналғаны себебі қыстағы 47-50-ге дейін барған аяздың мына жердің тонның қатуы 1,5 метрге дейін сол сінбей, сол сай-сайдан жиналған қарды жаңбырдың суы ерітіп, сол алып келген сол үлкен көлем соғылған болып тұр.